Жамбыл Жабаев. Туылған жылы 28 ақпан 1846 жыл. Туған жері Жамбыл облысы. Ұлты қазақ, руы ұлы жүз. Қазақ халық поэзиясының әйгілі тұлғасы. Жамбыл Жабаев өзінің Өтеген батыр дастанын Асан қайғының сарынымен орындаған. Қазақтың атақты күйлері Басшылбай, Күйшілбай, Ыңғай төк, Сұр мерген, Ұран және Көрқұл сұлтан күйлерін өте шеберлікпен орындап, тыңдаушыларын қорғасындай балқытқан деседі. жылғы ұлт-азаттық қозғалысына Жамбыл ақын белсене қатысты. Товарищ Жамбул, от имени партии коммунистов прошу вас, возьмите снова в руки свою домбру. Ваши песни нужны народу. Мне по ночам снятся такие песни, каких я еще никогда не пел. Снова юность, как чудом, Джамбулу дана, будто кровь
как кумыс забурлила звеня, будто снова моя разогнулась спина, будто белые зубы растут у меня. 1943 жылы майданда Жамбылдың ұлы Алғадай қаза тапты. Бұл жөнінде ақынға хабар жеткенде ол біраз үнсіз отырып барып қайғылы хабарға өлеңмен жауап берді. Жамбылдың ақырғы жыры 1945 жылы 9 мамырда айтылған болатын. Бұл неміс фашистерін біздің халқымыздың қаһармандықпен жеңгендігіне арналған еді. 100 жасқа небәрі бірнеше ай қалғанда. 1945 жылы маусым айының 22 жұлдызында Жамбыл атамыз қайтыс болды. 1946 жылы ақпанда Қазақстан жұртшылығы даңқты ақынның 100 жылдығын салтанатпен атап өткен болатын.